Осыға ағайындар, бұны көрсеп жария қылып отқан ештемем жоқ. Просто қараңыз қазір. Айтам. Мына жетпейді да 1 метрге, 3 метр. Жылынбай тұр, алынбай тұр. Алынды. Міне алынды. Міне. Мынау не деп беріп жіберіп отыр екен, мысалы, қараңыз. Айбол деген бе екен. Аманаттан алдым мынаны. Так, мына біреу осы жетпей қалды. Так, мына біреу. Екіншісі міне. Оны алып қалған жоқ. Ол кесіп тастадым кеше. 2 метрлік қой, мұнда 2 метр. Оны кесіп тастадым мысалы. Бұрынғы ағаштарым мен. Зеленка дейді, мынадан 2 метр жеткізбей тұр ғой. Құрылыс бастықтары қарап жүріңіздер. Мұнда 2 метр ғой, мына 6 метр ғой. 6 метр болмаса мен қалай ақша төлеймін бұған? 6 метрге 2-ін жеткізбей жіберді кеше. 3-2 күн бұрын да. Оны істеген жоқ, потому что ол баланың телефонын таба алмадым. Газельге айтып жібердім. Негізі құрылыс дүкенінде алатын болсаңыздар, олар олай алмайды ешкім. Мысалы, мына 2 метр ма, мен мысалы 2 метрден істегім келген. Мына 2 метр ғой міне. 2 метрден алсам үшеуі шықпайды да. Ал мен 2,20 еттім ғой. Ана бір жағы жетпей қалғаннан кейін 3 туалетке жетеді да. Міне ағына 10 кетеді, міне ағына 10 кетеді, көрдіңіз ба? Өзі жетпей қалды. Кішкентай шағын туалет істейін деп едім ғой негізі. Ол жетпей қалды. Солай, мұндай туалеттер бар, жақана мұндай бар. Мұндайды қымбатысы батыр деп айтсыздар ғой, қымбат деп тұсыздар ғой. Кейбір адамдар сенбей жатыр. Мынау 5200 тұрады, уйыз ба ағайындар. Солсын ғой, мынаны мен сонда да мен 50 мыңнан сатып тұрмын, қарашы. 55 мыңға көтерем. Мынау 65 мың ағайындар. Мынау қымбат. Көрдіңіз ба? Әжетхана қымбаттап кетті ағайындар, қабараңыздар. Соны айтайын деген, мына стройматериалдар бастықтар көретін болса, дұрыстап мына грузчиктер бар ғой, дұрыстап қараңыздар. Ұрсып қойыңыздар. Міне жатыр, міне. Мынаны істеймін мен. Кімге пайдаланамын. Екіншісі айтайын дегенім, әлеуметтік желі Қазақстан мына газ, бензин, свет бар мысалы. Сол сіздерде қаншада, әрбір жерде әртүрлі ғой. Материал сияқты ғой, мысалы, қараңызшы. Адайда 1200 черный. Аманат деген бар бізде. Аманатта 2000 теңге. Неде бәйтеректе оның бағасын біле алмадым, 2000. Оны да айтпай жатыр әлі пока. Бірақ ойызы 5200. Так. Айттым болды ғой да. Әртүрлі баға, әр жерде әртүрлі. Сіздерде қалай? Соны жазып жіберіңіздер ағайындар. Мына бір жерге киіп барайын деп едім мен бүгін. Бірақ ол да жоқ. Сағатты қараңыздар. Көрдіңіздер ма? 8:30 болды ағайындар. Мен бір қадеге барайын деп едім. Ол да жоқ. Соны айтайын деген қасиет жұма қабыл болсын дедім ғой да. Мысалы, кейбір азаматтар, мында Ахмет Руслан деген мен ұстаз бар. Молда. Ол бармайды жұма күні, тек қана жұма барады. Мен айтып қойдым енді барам деп, бірақ жұма екенін байқамай қалдым да. Бірақ мен енді постоянно бармаймын да, өтірік айтпай қояйын. Үйдің жағдайы бар, несі бар. Намазға да мешітке барыңдар дейді ғой, мысалы. Сол сияқты. Мына ағаштар, мысалы, баяғы ағаштар. Айтайын дегенім, бәрі қымбат жатыр. Тамақты айтпағанда да сүрі материал қымбат жатыр. Ал жақсы. Әжетхананы бір жер айтып кеттім. Бастықтар мына қараңыздар, қол астындағы азаматтарды. Екіншісі нан, газ, свет. Сіздерде қанша? Қай? Солтүстік Қазақстанда қанша? Жазып кетіңіздер мен комментарияма. Негізі жақсы, менің мына тиктогымда жазады, бірақ кейбірлері мына фейсбукта салам, инстаграмға салам, ояқта көп қаралынбайды. Көрдіңіз ба? Сол үшін мен кеше фейсбуктан айттым, көмектесіңіздерші деп, плюс басып кетті дедім, бірақ 20-30 адам басты. Ал тиктокта мүлдем қарамайды, 2 адам, 3 адам жағаны. Қараңызшы бір. Ал болды, все, аматта болайық, еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Әжетхана, сосын жағдайлар жоқ болса, пенсионерлер, зейнеткерлерге, бізге зейнеткерлерге 2 бөліп төлеуге берем ағайындар. Қазір қымбат кетсе де 2 бөліп төлеуге берем. Ал міне, мынау ғой мысалы.
осыны 2 минут білсе беруге болады. Кеше бір жігіт есігін салып берді, ана есігін. Мен оны kesкен жоқпын, потому что өзім жұмыс істеп жатырмын. Жақсы кетіп бір жерге баратын едім. Амандықта болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Маған мені сөкпеңіздер, бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр. Өздеріңіз де солай болады ағайындар. Егер мен сізден мынаны алдым ғой, мысалы 2000 теңгеге алдым ғой мынаны, 1800 теңге жетпей қалса 1800-ге бермейді бұны. Ешкім бермейді ағайындар. Біреуін берер, 20-30 аламын ғой мен бір алғанда. Неге десең газель қымбат. Көрдіңіз ба? Газель адайда мысалы 4000 теңге, мына Бәйтеректе 3000 теңге, мына жерде 3000 теңге мысалы маған. Ал Утераға баратын болсам 5000 теңге. Көрдіңіз ғой? Амандықта болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.